2022 жылы 1 миллиард 100 мың теңгеге Ақмола облысында 14 мәдени нысанға күрделі және ағымдағы жөндеу жүргізілді. Облыстық бюджеттен 781 миллион теңге күрделі жөндеуге бөлінді. Осы күрделі және ағымдағы жөндеу жұмыстары арқасында облыс бойынша мәдениет нысандарында 63 жұмыс орны пайда болды. Оның ішінде 3 тұрақты жұмыс орны. Жыл ішінде ұлттық өнер қазақ мәдениетінің дамуына зор үлес қосқан ірі тұлғалардың мерейтойлары аясында көптеген іс-шаралар өткізілді. Облыстың 17 орталықтандырылған кітапханалар Ахмет Байтұрсынұлына арналған орталықтар ашылды. Сонымен қатар қазан айында Республика күніне орай ұлттың ұлы ұстазы атты аймақтық ақындар айтысы ұйымдастырылды. Айтыс қорытындысы бойынша Қостанай облысынан қатысушы Батырлан Сағынтаев бас жүлде атанып 600 мың теңге сертификатпен марапатталды. Ұлы жазушы Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығы аясында облыстық орыс драма театрында «Золотая маска» номинациясының иегері Тимур Кулов режиссерімен «Көксерек» спектаклі қойылды. Аталмыш спектакль Орталық Азия елдерінің 8-ші халықаралық театрлар фестивалінде «Үздік режиссура» номинациясына иеленді. «Тиарт Көкше» халықаралық театрлар фестивалінде «Үздік спектакль» номинациясында «Алтын бүркіт» номинациясы «Алтын бүркітпен» марапатталды. Жыл ішінде Мұхтар Әуезовтің 125 жылдығы аясында облыстық байқаулар, жас батыр байқауы, бірнеше байқаулар ұйымдастырылды. Сонымен қатар тұңғыш рет Көкшетау қаласының арнаулы кітапханасында Брайль шрифтімен «Көксерек» кітабының тұсау кесері өтті. Балалар жылы аясында облыс бойынша көптеген іс-шаралар ұйымдастырылды. Форумдар, фестиваль, байқаулар, соның ішінде Ақмола облысының тұңғыш рет даңқты жерлесіміз академик жазушы Мәлік Ғабдуллиннің есімін ұлықтау мақсатында 1-ші республикалық жас ғабдуллиншілдер форумы ұйымдастырылды. Форумға еліміздің түкпір-түкпірінен Мәлік Ғабдуллин есімі берілген мектеп оқушылары қатысты. Шахмет Құсайынов атындағы Ақмола облыстық қазақ музыкалық драма театрының актері Төлебек Көнбай Қазақстан ұлттық телеарнасында режиссер Жасұлан Пошановтың «Ташенев тайталас» атты 4 бөлімді хикаясында Жұмабек Ташенов рөлін ойнағаны біз үшін үлкен мақтаныш. Сонымен қатар биылғы жылы Қазақ музыкалық драма театрының актері Қайрат Мырзабулатов «Еңлік гүл» 2022 премиясында жылдың үздік актері номинациясына иеленді. Үкілі Ыбырай атындағы Ақмола облыстық филармониясы базасында тұңғыш рет халықаралық дирижерлық мастер-курс ұйымдастырылды. Жобаның авторы Қазақстан еңбек сіңірген қайраткері құрмет орденінің иегері Абзал Мухиддинов. Аталмыш жобаға арнайы шақырылған қонақтардың арасында Моңғолия, Эстония және Жапониядан арнайы шақырылған дирижерлар қатысты. Балалар жылы аясында тұңғыш рет Шахмет Құсайынов атындағы Қазақ музыкалық драма театрында «Тұңғыш қуыршақ театры» ашылды. Тұңғыш қойылымы Нина Владимировна Гернет авторының «Балапан қаз» шығармасы бойынша тұңғыш қойылым ұйымдастырылды.